сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап отырып төмендегі подписаться дегенді басуды ұмытпаңыздар осы оңтай деген ағамызды екінші әйел алыпты дегенді естігенде ауылдағылардың бірі жаға ұстаса бірі қуанып жатты өйткені бұл сонау ксро құлап қазақ тәуелсіз ел болғаннан соңғы оқиға анығын айтсам 1999 жыл сол кездерде жасы отыз дың үстіндегі жігіт ағасы еді және де бұл мұқтаждықтан туған іс деп қараған ауыл ақсақалдары құптай түскен өйткені бірінші әйел бір қызды туып беріп қайта құрсақ көтеруге жарамсыз боп қалды мұндайда соңында тұяқ қалсын десең әрине екінші әйел алғаның жөн ол біздің ата бабамыздың заңында бар оған әупірімдеп жүріп бір қыз туған бәйбіше қарсы болмаған сонымен бұл ағамыз жаңа ғасырға екі әйелмен аяқ басты бірақ сол екінші әйелден де ұл болмай екі қызды болды Шатаспасан тоқалдан туған тұңғышының есімін гүлайша ал бәйбішеден туған қыз есімде жоқ міне сол қыз тап қазір жиырмаға келді менің қызыммен түйдей құрдас алматыда оқитын студент ал екінші қыз ауыл мектебінде оқиды бұл да студент атанар өйткені жоғарғы сыныптарда оқып жүр бұл өзі сонау совхоз тарқағанда қандай да бір жолмен сол ауылдың біраз техникасы мен малын жекешелендіріп алғаны бар қысқасы қолдан келсе қоныштан бас деп жыл өтпей кім болдың оңтай болдым деп байып шыға келді шынымен де сол кездегі жекешелендіру саясаты біраз адамның мұртын майлағаны рас бұл да соның кебін киіп қарны қампайып шықты қысқасы екі елден үш қызды болған осы соңғы жылдары үшінші әйел деп күңкілдеп жүр дейтін осыдан бірнеше жыл бұрын ауылдағы елге сыйлы бір ұстазым қайтып жаназасына барғамын. сонда мен бұл сөзді өз аузынан естіп тағы да мұқтаждық қой дегенім бар өйткені айттым ғой соншама байлыққа ие болар еркек тұяқ керек ал қыз бала кісінікі бой жеткен соң ұяңнан ұшып кете барады тек бақытты бол қызым деп қала бересің енді ер баланың орны бөлек ол сенің өміріңнің жалғасы қара шаңырағыңның иесі міне соны ойлаған ағамыз арадан көп өтпей үшінші әйелді құрықтады ұзынқұлақтан естуімше көрші ауданның қызы өзінен он жеті жасқа кіші дейді жас иіс деп айт нақтылап айтқанда ағамыз қырық тоғызда қыз отыз екіде бұрын да екі рет тұрмыста болып мұның да соңынан ерген бір қыз бар екен осылайша үш әйел мен төрт қызға ие бола алмаған ағамыздың жыл өтпей шырқы бұзыла бастады өйткені осы үшінші әйелді алуына о бастан бәйбішесі қарсы болған ал екінші әйел өзің біл деп басын бұғып қалған мұның да бір сыры болса керек не ойлағанын кім білсін шынтап келгенде бұл бейбаққа бәйбішеден жақыны жоқ ал үшінші әйел жайлы қауесетті алдын ала естіген бәйбіше біраз бас ойтқан оған есі кеткен еркек қойсын ба әй шәй жоқ жас келіншекті жетектеп келген міне соның жәзірін бүгін тартып тарыға бастады өйткені үшінші әйел келісімін бергенде ауданда тұрамын деп шарт қойған бірақ бұл ағамызға ауданнан үй әперу проблема болып па жасылуға есі кетіп мақұл дей салған оның үстіне аудан мен ауыл арасы алыс емес астындағы жол таңдамайтын жиіпке ары кетсе екі сағаттық жол күнде барып келіп тұрам деп ойласа керек жаңылмайтын жақ сүрінбейтін тұяқ жоқ деген ғой бұл жаңылған жері осы болды қасы кіші тоқал ауылда көп тұрмай қалаға кетті оған оңтай ағамыз оңтайлы жерден үлкен үй сатып әперді кәрі шешемді қалдырмайын деп қасына шешесін алдырды мұнысы дұрыс енді анаңнан жақын кім бар дейсің бірақ күнара қалаға кетіп отырған байға енді ауылдағы екеуі қарсы шапты біз кімнен кембіз мал мен мал боп жүре береміз бе деп әсіресе екінші әйел қатты қолға салды енді бұл екінші әйелдің жағдайын жасауға кірісті кіріспей қайтсын онан екі қызы бар не қалайсың деді кіші тоқалдан қалғысы келмей бұл тіпті алматыдан үй сұрады қызың сонда оқиды мына қызды да сонда апарамыз қашанғы пәтерде тұрады деп мейді жеді бұған шыдамаған ағамыз алматының қақ ортасынан екінші қатынға екі бөлмелі үй әперді осылайша үш қатын үш жақта тұрды ауыл сыртындағы қоныстың басында бәйбіше қалды екі қызға қараймын деп екінші тоқал алматыға кетті ал ең кіші тоқал ауданда шешесі бауырлармен тұрып жатты міне осыдан соң екі аяқпен жүрген ағамыз үш аяқпен жүгіруге қарады жүгірмей қайтсын үш қатын үш жерде тұрады үшеуіне де барып тұру парызы бар осылайша тығырыққа тіреліп шаруашылықта тоқырау басталды оған себеп үшінші тоқалдың құрсағы болды арадан көп өтпей бала көтерген жас тоқал бәріне әмірін жүргізіп үстемдік құрды тіпті бәйбішені де соңғы орынға сырғытты қысқасы құрсағында ұл бар деген кіші тоқалдың мерейі бәрінен үстем болды енді міне үш аяқтап жүгірген ағамызға төрт аяқтап еңбектеуге тура келді соңғы рет бар күшін жинап үшеуінің басын қайта қоспақшы болды оған ұлыңды туып берем деген кіші тоқал иіле қоймады мұнысы әрине алғашқы екеуіне ұнамады қысқасы үш әйел үш жаққа тартты қолдарын жайып ақша сұрағаны сұраған болды сөйтіп жүріп інім жұмыссыз қалды көлік әперсең таксишілікпен күнін көрер деген кіші тоқалдың бұйрығын орындады мұны естігенде екінші тоқал айға шапты өз қызың жаяу жүр ғой көлік әпересің деп тұрып алды бұл сорлы мұның да бұйрығын бұлжытпай орындады енді бұған бәйбіше ашу шақырды мал жанның бәріне неге мен ғана қарауым керек неге маған ел қатарлы өмір сүрмеске неге олар қалада мен далада тұруым керек деп соқты осылайша ырду дырду өмір басталды сонда ғана оңтай ағамыз өзінің оңбай жаңылғанын түсінді бірақ бәрі де кеш осылайша оңтай ағамыз үш жаққа жүгіріп жүргенде кіші тоқалдың толғағы басталды соңғы 15 күнде ауданға кеткен ағамызға үйдегі бәйбіше қатты өкпелегені бар бірақ қанша ренжісе де қыздай тиген бая ой ашуын сыртқа шығармаған тек анда санда қоңырау соғып күн суытса малға қарауға жалғыз өзінің мұршасы келмейтінін сондықтан да мына үш малшының екеуімен өзі келіп жеке сөйлесуі керектігін айтқан бірақ бәйбішені тыңдайтын оңтайма қайын енесінен ол дегенді естігелі есі кеткен осылайша бұрын күнара шабатын ауданға күнде шауып кей, кейде тіпті үш төрт күндеп сонда қонып қалып жүрген ал ортаншы тоқалдан хабар алмағалы қашан өткен айдың басында келіп қыздардың оқуына деп он қоймен бір жылқыны саттырып ол кеткен ол аздай тағы да бір қойдың басын қақтырып ішек қарнын лақтырып оны да сөмкеге салып тайып тұрған міне сонан бері ортаншыдан хабар жоқ ол енді белгілі ой ақша бітіп қарны ашығанша ауылға аяқ баспайды сондықтан да тап қазір барлық тірлік тіршілік осы бәйбішенің мойнында осыдан бірнеше жыл бұрын ортаншыға мұңын шағып қырыққа келді қартайды қой деп отыратын бәйбіше соңғы жылдары осы сөзінен қайтып қалғаны тағы бар Өткені өзінен төрт бес жас кіші ортаншыны көріп отыр қалаға ауысқалы ажары кіріп сәнімен әні жараса қалыпты оның үстіне көлік жүргізуді үйреніп көзілдірі кейіп керіле түскендей осының бәріне сырттай білдірмесе де іштей қызғанышпен қараған бәйбіше қап бәлем тоқтай тұр деп бетке жағар опаны төгіп оянып алған содан міне малшы көбейге көзі түсіп жүр бірақ ардың ала таяғынан аттай алмай мен де адам баласымын ғой маған неге өз өзіме қарамасқа қашанғы малмен мал боп жүре бермекпін деп әрең жүр ал оған жоқ емес ұл туып беремін деген кіші тоқалдың ұлы сөзін естігелі оңтай ағамыз бәйбішеге қарауды қойған көп келе бермейді келсе де малын түгендеп болып ауданға қарап тайып тұрады міне бәйбіше осыған ашулы былайша айтқанда көк көрпені көтермегені үшін кек сақтап жүр бірақ ауылдың қызы ғой бір жағынан ел жұрттың өсегінен қашса екінші жағынан қыздай тиген байын қимайды кей кейде сезімге беріліп елтіп алғаны болмаса өзіне өзі осы ой үшін жиіркене қарайды алайда байсымақтан тез арада хабар болмаса күннің күнде көбекеңнің қолтығына кіріп шыққаннан басқа амалы жоқ енді айтады ғой қашанғы болсын денсаулық деп торға топ етіп түсіп тояттап алмаса курап жүргелі қашан ал оңтай байғұстың мұны ойлайтын шамасы жоқ бар білгені кіші тоқалдың құрсағы ғана оның үстіне шайпау енесі қулыққа басып ұл сенікі көбірек уақыт бөлсең ұл әкесіне тартат деген бар саған ұқсаса жаман болмас деп құйрығына көпшік қойып жіберген міне бүгін сол кіші тоқал ауданды қойып облысқа келді осында жатып алып аяғын айқара ашып қит етсе толғақ деп қоңырау соғып есін кетірді ал осы емхананың алдын торуылдап тағатсыздана күтіп оңтай жүр қалтасынан телефонын алып ортаншыға бір қоңырау соқса бәйбішеге бір соғады бірақ екеуі де телефонда тұрып тілек тілегені болмаса шын ниетпен сөз айтып құттықтағаны шамалы өйткені іштері күйіп барады әсіресе ортаншы тоқал қатты күйзеліске түсті неге маған ұлды болмасқа екі қыз шыққан жерден неге ұл шықпасқа дейді оның үстіне әлі жап жаспын сылқым сұлумын дейді ал бәйбішеде мұндай арман жоқ тұңғыш қызды туғаннан ақ маңдайына қара тігіліп құрсақ көтеруден қағылған енді мұның көксегені көбейдің құшағы ғана осыдан оңтай қайтып келмесе бұрынғыдай құшағына түнемесе ол күннің де алыс болмасын біледі құрғыр табиғи талап деген бар ой тартып барады ол дегенің жәндіктен бастап адамзатқа да ортақ күндердің күнінде құшақтап барып құлай салуы да ғажап емес бірақ тағы да айтамын оңтайды қимайды оңтайды ал оңтай сорлының күте күте көзі төрт болды ендігі ойы қаладан пәтер жалдап сонда барып тынығып балуғана, сол үшінде қолындағы газетке үңіліп номер тере бастады үлкен қалада пәтер деген проблема ма кешкі ішіп алып жарты сағатта жетіп келді содан ортаншыға қоңырау соғып хал жағдайын қыздарын сұраса бәйбішеге соғып мал жанды сұрады сонан соң қор етіп ұйқыға кетті ал байсымақтан алыста жүрген ортаншы өнер ашқалы қашан өзіне бес жасқа кіші психолог жас жігітпен жымыңдасып жүргеніне біраз болған қазірше оны ешкім білмейді екі қыз оқуына кеткенде қоңаулатып шақырып алып айызын қандырып жүр жас жігіт ба әп сәтте тас талқанын шығарып талқандап кетіп жүр бірақ ұрлық түбі қорлық деген бар үлкен қыз күдіктеніп үлгірген. сонан бері мамасына деген сенімінен секемі басым боп қабағын түйіп алған әрине ол әлі жасқой бірақ барын ауыздарына тосып орған әкесін жақсы көреді сондай ақ осы жүрістің бәрі оңтайдың арқасы екенін жақсы түсінеді сондықтан да мамасының телефонын аңдуға көшкен Қолай келсе қой мама деп айтпақшы болып оқталып жүр бірақ қазірше нақты айғақ дәлелі жоқ тек өткенде маншада тұрып мамасының әлдекімге жаным сен менікісің ертең келсеңші деп айтып жатқан сөздерін құлағы шалған сонан бері мамасына деген өкпесі қара қазандай боп сырт айнала бастағанда, ал жас жігіттің бұлауына түскен ортаншы тоқал тоқтай алар емес тіпті оңтайдан көрмегенді сенен көрдім деп жігіттің қалтасына ақша салып жүр бұл бейбақта қайтсын енді бай дейтін байда алыста тең теңмен тезек қабымен ғой оңтай мені менсінбейді деп ойлайды шынымен де кім кімге өкпе айтар дейсің өйткені бай дейтін байсымақтың болмаса аптада бір кеп айғырша шауып тұрмаса ол байға жатама. ма қайтсін мұның да бай көрмегеніне біраз болған міне бұл да қашанғы жүрер өзі жас содан жас жігіттің буынына түсіп ымдасып бастаған мұндайда қор болдың сорлы оң тайжан ай дегеннен басқа амалың жоқ әлі көрерің алда ғой сенің мұқтаждық деп бірінің үстіне бірін алып енді міне еркектік намысың таптала бастады әлі бәйбішеңнің басы бұзылмасын өйткені ол да әрең жүр құдай ай бәйбішеге тобық бере көрші осы қысқасы шыр еткен қоңырау үнін естіген оңтайдың қуанышында шек болмады өйткені арғы жақтан жеткен қыз дауысы солдат аға солдат деп сүйінші сұрап айғайлап жатты содан апыл ғұпыл киініп кіші тоқалға қарап тайып тұрды күткенім осы ғой менің құдай маған берді деп желіп келеді алайда кіші тоқал мен құндақтағы баланы терезеден ғана көрудің сәті түсті содан жалма жан қалта телефонын алып бәйбішеге онан ортаншы тоқалға хабарласты хабарласпай қайтысын тап қазір мұның жүрегі қуаныштан жарылардай күйде тұр өйткені 24 төрт жыл күткен ұл баласы дүниеге келді содан менде арман жоқ деп жақын маңдағы кафеге бас сұқты ақшалы адамға мұң боппа, па дастархан жайып шақырған адамға бейтаныс адамдар кеп қуанышына ортақтаса кетті содан міне шуде жүзу басталды тіпті қалталы телефонды алып бәйбішеге қоңырау соқты әрине соңғы 5-6 жылда арақтан татып алмаған мұның мас болғаны бәйбішені онан әрі тығырыққа тіреді сырттай қуанса да іштей қызғанып емханада апта жататын болса ауылға қайта бермейсің бе қыс кеп қалды ғой деген бәйбішенің сөзін құлаққа аспады асу түгіл тыңдамады тіпті апта жатса мен де осында апта жатам сенің шаруаң болмасын деп телефонды өшіре салды бұл қорлыққа шыдамаған бәйбішеден төзім кетті не деген сорлы едің енді өз обалың өзіңе болсын деп бұл да кеш кетке көкпаршы көбейді шақырды ал көбейжанның несі кетсін соңғы күндері бояна бастаған оңтай бәйбішесіне бұл да кет әрі емес оңайға келсе осып жібергісі келіп ақ жүр бірақ үйдегі қалалық бәйбішеден қорқып атын алмай жүрген сонда да бәйбішеден қоңырау келгелі тағаты кетті негізі бұл бәйбішенің үйінде бұрында талай болған бірақ оңтайдың өзі үйінде болып қонаққа шақырса ғана баратын ал мына шақыртудың астарында бір кәкірдің барын түсіне қойғаны бар өйткені он күндей болды оңтай жоқ тіпті кіші тоқал ұл туып арақ шіп, сонда жатқанда есті естіп сондай ақ соңғы айларда айнала соғып маңайынан кетпей жүргенін байқа. соның түйсігі міне күннің батуын күтіп қасқайып отыр қысқасы әдегенше қараңғыны түсіріп атқа қонған баршы көбей оңтай қыстауына қарай шаба жөнелді ал тағатсыздана жолға қараған бәйбіше ат дүбірін естігенде қуанышын жасыра алмады Қайтсын енді екі айдан бері еркегін көрмеді бұл да адам баласы ғой табиғи заңға қарсы тұра оның үстіне үйде отырып қанша күйбеңдеп қимылдаса да көк көрпе қимылы бір бөлек бірақ қос иығын зіл басып менің осыным дұрыс па деген мазасы сұрақ та жоқ емес енді қайтысын шақырған өзі ой суыт келген көкбасшыны амалсыз үйге кіргізді ал көбейдің көкейін нәпсі құрмағұр тесіп барады негізінде ойлап қарап өткен өміріне бұл да көз жүгіртіп көрген сөйтсе сонау үйленгелі бері он екі жылда солға қарап аттап баспаған екен сол үшін де бұл оған қызық көрініп өзіне төрт жас кіші қалалық қатыннан төрт жас үлкен оңтай қатына артық боп тұрғандай алайда осы баланы оңтайдың өзі басы қасында жүріп үйлендіріп үйлі қылғанында ұмытпағаны жөн оңтайға келгенше өткен кеткенмен ыстақандас боп үйлене алмай жүргені рас еді демек үстіндегі үлкен үйді де оңтайдың арқасында сатып алған ал сол үйдегі үш оңтайдан тумаса да әкелері аға дегенге олар ата деп кеткен міне осыншама жақсылықтың бәрін бір түндік бүлкілге бұл есуаста ауыстырмақ ойы бар сол үшінде жан жағына алақ жұлақ қарап ұрлана басып есік алдына келді ал мұның барын уақытпен есептеп қойған бәйбіше жетіп кеп есік ашты осылайша ұрлық істің уақыты жетіп жүгірме көбейі жайылған дастарханға отырды ал қазаның күйттеген бәйбіше аман саулықтан әрі асалмай алмай түсті күйбеңмен қосылып қара терге малынды онан әрі жақ ашып сөйлемеді денесі мұздап жүрегіне қорқыныш ұялады тұла бойын үрей биледі әлденеден сезіктенгендей секемдене бастады қысқасы мұндай қылмысқа бару бәйбішеге оңайға соқпады себебі 24 төрт жыл оттасқан оң тайын қимады ал көп баршы жігіт бәріне де дайын еді өйткені әумесері оянып аттың басын жібер деп қолға салғалы қашан бір ойы осы тұрғанда соңынан барып қапсыра құшақтап алғысы келді бірақ оған шамасы жетпей финалды. мұның да көз алдына өз әйелінің сұлбасы келді сұлу ғой шіркін деп сұқтанып алып ойға батты ал әумесер батыр онан сайын жұлқына түсті құдды бір жын көргендей жіберде жібер деп шыдатпай барады. Көк емес бар пе содан орыннан тұрып бәйбішеге жақындай түсті өз ойындағыдай сырттай қапсыра құшақтап жаңа халаттың түймелерін ақта бастады міне міне әу десе болғаны көк көрпеге құлап бүлкілдей жөнеледі бірақ оған дейін жетпеді жұлқына кеткен бәйбіше құшағынан сытылып кетті анадайға барып түймелерін қайта қадап сөзге көшті кешір мені оңтайым аман тұрғанда мен мұндайға бара алмаймын асыңды іште қойқорадан хабар ал сосын үйіңе қайта қой келін іздеп қалар деп үстелге шақырды міне осымен бәрі бітті арам ұрлық жүзеге аспай қалды аластан ауыз тиген көкпаршы көбей үйіне зытты осылайша бәйбіше ардан аттай алмады есесіне алматыдағы ортаншы тоқал ойранды салып жатты жас психологпен кездесіп ойына келгенді жасат. тіпті жас баланың буынына түсіп бәрін жасатты ал араққа сылқия тойған оңтай ағамыз кіші тоқалды күтіп қаладағы пәтерде ес түсі жатты соңғы күндері бәйбішемен телефонда ғана сөйлесіп жүрген оңтайдан ес кете бастады сорлы ғой сорлы аудан мен ауыл арасы ары кетсе екі сағаттық жол ал бұл болса қалым түскен қарды сылтауратып мұнда жатып алды тіпті шынтуайтқа келгенде соңғы кездері оңтай ағамыз өз басымен де жүрген жоқ өйткені кіші тоқал мойын болса қу қайын енеми боп жабысып алған сондағысы баланы қырқына шыққанша көзден таса ұстауымыз керек қазірше ауылға апаруға болмайды сосын бала өзіме тартсын десең шілдеден шыққанша өзің де осында бол деп қайын ене қолға салған содан міне ауылға бармағалы екі апта болды осында жүр ар арасында ауданға келген құрдастарын шақырып кіші тоқалдың үйінде қонақ қып жіберіп бәйбішеге сәлемді айтып жатып алды ал бұған бәйбіше қалай шыдасын біріншіден ит тырнаған ішінде күйік бар екіншіден еркегі кеп етегін көтермегелі қашан үшіншіден ортаншы тоқалда өзінен артық астында көлігі қалтасында ақшасы алматыда үйі бар қарап отырса бетін сығып зорға жүрген жалғыз өзі ғана сонан да болар құрсағында қызыл ит өліп қызғаныштан өзегі өртеніп барады өз өзіне қап бәлем оңтай сен тоқтай тұр енді келмесең көсіліп тұрып көбейге берермін деп күбірлеп жорғалап кетуге аз қалып жүр бірақ осы ойынан өзі шошып кет бәлекет кет аулақ деп барып әрең тоқтайды өйткені күш қуаты тасып тұрған көкбасшы жігітке көгін алдырса онан соң қайтып тоқтамасы анық оңтай жоқ десе болды қыл мойын әумесерін сүйреп келеді де тұрады міне сонан соң бұл баладан құтылып көр ал ондай қылмысқа мынандай кішігірім ауылдың мұрша бермесі анық күндердің күнінде әшкере болса ең бірінші оңтайдан айырылады ал онан айырылды деген сөз тап мынандай аста төк азықтан да айырылады қазірше қолбайлау болып тұрған міне осы ғана әйтпесе ой шіркін алып денелі көбейдің құшағынан жаны жай табатынын біледі бірақ анда санда әсіресе көзі ұйқыға кеткенше ойлап қойғаны болмаса қазірше арын қиған жері жоқ қысқасы бәйбішені құртып жүрген міне осы ғана ал енді ортаншының жағдайы белгілі Күнне екі үш рет қоңырау соғып оңтайды құттықтап қоюды әдетке айналдырғалы қашан негізі осы ортаншы тоқал нағыз бүліктің басы өткені мұның қолығын қараңыз оңтай сорлы бергі жақтан алло дегеннен алдымен олдың жағдайын онан кіші тоқалдың жағдайын тіпті соңғы кездері мам деп алып оңтайдың енесінің де жағдайын сұрайтынды шығарды ең қызығы сол солардың бәріне аман саулық тілеп алып соңында ғана өз қыздарының қамына кіріседі мына босынға шуба алу керек анау үлкен қызға етік керек алматыда күн қатты суытып кетті ауылға барсаң осы жағын ойластыршы сосын жеңешеме де сәлем айтуды ұмытпа ия айтқандай аллоя папасы тоқтай тұршы сен өзің маған қашан келесің жалпы келесің ба өзі өзім барайын десем жолға кеткен қаражатты мына қыздарына жұмсағаным жақсы ма деп қоямын өзің айтшы не істейін кел десең келейін деп сызлады, әрине құндағында ұлы қолтығында тоқалы бар оңтайдың оған қарап қалған күні жоқ иә жаным қысты күні жол жүріп қайтесің ақшаңды жолға емес өзіңе жұмсағаның дұрыс сен өзің өте ақылсың бар ғой жан жаңа жылда жағындап жақындап қалды ғой қыздарымның каникулы басталғанда бәрін бірге келерсіңдер деп бұл да безек қағат. ортаншыға керегі осы емес пе жаным өзіңді сағындым ғой пендемін ғой келе иә иә бәрі дұрыс папасы бұл әкесіне тартсын десе маңынан кетпеу керек екен тағы да құтты болсын балапан абылай деп барып сылқитады міне осыдан соң оңтайың тоңқая құлайды ал ортаншы тоқал ойнасын шақырып ойқасты бастайды мынаған шынымен де қарап отырсаң көшке ере алмай бүрсіп жүрген тек бәйбіше ғана бірақ бұл бейбақ қайтсын енді бұты жылып бойы балқымағалы қай заман нағыз қазақ қазақша коненті қолдап арнама ірклді ұытпаңыздар және де менің каа жалғасын ңдуүінөтіңіздерр осы, осы плейсте бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық